Сәлеметсіңдер ме? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бос уақыт. Біз бүгінгі сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша әңгімелейміз. Сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырамыз. Жаңа сөздермен таныс болайық. Немен? Бос уақыт, шұғылдану, қолдану. Қайталайық. Немен, бос уақыт, шұғылдану, қолдану. Енді осы сөздерді дұрыс айтып үйренейік. Шұғылдану, қолдану. Қайталайық. Шұғылдану, қолдану. Жарайсыңдар. Сендер дұрыс айттыңдар деген сенімдемін. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Мәтінді оқып, бос уақытында не істейтінді айт. Әлібек бос уақытында күреспен шұғылданады. Ол дүйсенбі, сәрсенбі күндері жаттығуға барады. Жаттығу бесте басталады. Әнел бос уақытында бимен шұғылданады. Ол лента қолданады. Әнел бейсенбі, жұма күндері биге барады. Жаттығу төртте басталады. Әлібек пен Әнел бос уақытын дұрыс пайдаланады. Балалар, біз Әлібек пен Әнелдің бос уақытын қалай пайдаланатынын білдік, таныстық. Ал сен бос уақытында немен айналысасың? Соны жаз. Ал енді жауап нұсқаларын бірге қарайық. Жауап нұсқалары. Би үйірмесіне барамын. Домбыра үйірмесіне қатысамын. Баскетбол ойнаймын. Конки тебемін. Шахмат үйірмесіне барамын. Тамаша, сендер бос уақыттарыңды тиімді пайдаланасыңдар деген ойдамын. Ал енді екінші тапсырмаға назар аударайық. Мәтіннің мазмұнын сурет бойынша әңгімеле. Уақыт кетті, ойланайық. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Жауабы: Әлібек бос уақытында күреспен шұғылданады. Ол дүйсенбі, сәрсенбі күндері жаттығуға барады. Жаттығу бесте басталады. Әнел бос уақытында бимен шұғылданады. Ол лента қолданады. Әнел бейсенбі, жұма күндері биге барады. Жаттығу төртте басталады. Жарайсыңдар, сендер дұрыс таптыңдар деген ойдамын. Енді үшінші тапсырмаға назар аударайық. Берілген сөйлемдер мен суреттерді сәйкестендір. Жауабын бірге тексерейік. Бірінші, Әлібек бос уақытында күреспен шұғылданады. Әнел бос уақытында бимен шұғылданады. Ол лента қолданады. Жарайсыңдар, сендер дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Енді төртінші тапсырмаға назар аударайық. Оқы дұрыс жауабын айт. Ал енді жауабын бірге тексерейік.
Жауабы. Әнелдің жаттығуы 4-те басталады, Әлбектің жаттығуы 5-те басталады. Тамаша, сендер дұрыс жауап бердіңдер деген сенімдемін. 5-ші тапсырма. Бос уақыт сөз тіркесіне кластер жаса. Балалар, бос уақыт сөзін естігенде қандай сөздер есімізге түседі? Ойланайықшы. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Бос уақытта не істеймін? Барамын, шұғылданамын, айналысамын, жаттығамын. Жарайсыңдар, сендер дұрыс жасадыңдар деген ойдамын. 6-шы тапсырма. Бос уақытың жайлы диалог құра. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Жауабы. Аяжан мен Әділ сөйлесті. Аяжан, сен бос уақытыңда не істейсің? Мен бос уақытымда домбыра үйірмесіне барамын. Үйірме қай күндері болады? Дүйсенбі және сәрсенбі күндері болады. Сағат нешеде басталады? 16:00-де басталады. Әділ, сен бос уақытыңда не істейсің? Мен қазақша күреске барамын. Ол қай күндер болады? Қазақша күрес әр аптаның сейсенбі және бейсенбі күндері сағат 17:00-де болады. Жарайсыңдар, сендер дұрыс құрадыңдар деген сенімдемін. Бос уақыт сөз тіркесіне 5 жолды өлең құра. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Жауабы. Не? Бос уақыт. Бос уақыт қандай? Пайдалы, қажетті. Бос уақытта не істейді? Барады, айналысады, шұғылданады. Мен домбыра үйірмесіне барамын. Бос уақыт не? Бос уақыт дегеніміз ол демалыс. Тамаша, сендер дұрыс құрадыңдар деген сенімдемін. Кел жаттайық. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Абай Құнанбайұлы. Қайталайық. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Жаттадық па? Онда бірге айтайық. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Тамаша, сендер жаттап алдыңдар деген ойдамын. Біз бүгін сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша мазмұндадық. Сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырдық. Сабақ аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.